бабына барып болғаннан кейін ғана көмектесуге болатын секілді. Енді қымбатты көрермен, біз бағдарламаны жалғастырайық. Қазақстан Республикасының ғылым қызметкерлері күні қарсаңында Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде бұқаралық ақпарат құралдарына арналған баспасөз турын өткізді. Оның барысында университет ғалымдары өздерінің 20-дан астам ғылыми жобаларын таныстырды. Ядролық технологиялар паркі акционерлік қоғамы Енулаб ғылыми өндірістік орталығының ғылыми зерттеу зертханаларының өнертабыстары да паш етілді. Оның ішінде Енулаб ғылыми өндірістік орталығы журналистерге өзекті мәселелерге айналған көп қабатты үйлерді әлсіз дыбыс оқшалау мәселесін шешуге бағытталған ғылыми әзірлемелерін көрсетті. Ғалымдар өнеркәсіп қалдықтарынан шуды оқшаулайтын жеңіл бетондар жасауды жоспарлап отыр. Жақсартылған дыбыс оқшаулағышы бар материал көп қабатты ғимараттардың ішкі бөлімдерін салу кезінде қолдануға арналған. Сондай ақ су, мұнай қоспаларын бөлуге арналған инновациялық мембраналарда әзірлеу, ауыр бетондарды өндіру үшін қолданатын жоғары берік цемент құрамын жасау, термоэлектрлік модульдер мен натрий иондық батареялар үшін нанокомпозиттік материалды өндіру сынды бірқатар ғылыми жобалар таныстырылды. Еуразия ұлттық университетінің ғалымдары Ахмет Байтұрсынұлының ғылыми мұрасын насихаттау үшін Ахметтану зияткерлік жүйесін әзірлеуде. Сондай ақ қызықты аномастика мобильді қосымшасы құрылуда. Енді оның көмегімен қымбатты көрермен қазақ атаулары мен географиялық атауларының тұжырымдамасын білуге болады. Негізгі мақсатымыз қазақ тілін компьютеризациялау, яғни қолданысын интернет желісінде, ақпараттық жүйелерде кеңейту. Бұл жерде бізде негізгі міндеттер алдымызға қойылған бірнеше міндет бар. Олардың бірінші міндеті қоғамдық саяси дискурс пен көпшілік алдына публицистикалық мәтіндердің синонимдік қатарының стандартты үлгілері бар синонимайзер құру. Яғни бұл қазақ тіліндегі синонимдік қатарды алып шығаратын жүйе құру. Екінші, бізде қазіргі қазақ тілі грамматикасының анықтамалығын құру. Бұл жерде әртүрлі қазақ тіліндегі анықтамаларды алуға негізделген. Кейінгі тағы бір міндет ол сөйлеу синтезіне арналған интегралды модель. Осы интегралды құрылған модель арқылы сөйлеу синтезін жасауға болады. Ахмет Байтұрсынұлы ғылыми мұрасы деректер базасынан Ахметтану интеллектуалдық жүйесін құру. Осындай алдымызға үлкен міндеттер қойылған. Қазіргі жобаның бізде екінші жылы өтіп жатыр. Осы алға қойылған мақсаттардың нәтижесін аламыз деген.